2000 жылдан астам тарихы бар Тараз қаласының халық санының өсуіне орай алдағы уақытта аумағы да ұлғаяды. Яғни облыс орталығы енді оңтүстік және солтүстік аумақ болып екіге бөлінеді деп жоспарлануда. Сәйкесінше екі аудан әкімі бір қала әкімі болады. Ал мұның пайдасы қандай болмақ, тілшіміз анықтаған айтады. Қазақстан Республикасының 1993 жылғы 8 желтоқсандағы әкімшілік аумақтық бөлініс туралы заңына сәйкес, қалада халық саны 400 мыңнан асқанда аудан құрылады. Бұл ретте қалалық аудандағы халықтың саны 200 мың адамнан кем болмауы тиіс. Соңғы санақ деректеріне сүйенсек, облыс орталығында 400 мыңнан астам тұрғын бар. Аудандық бөліністің пайдасы сол, шаһардағы әлеуметтік мәселелерді шешуді жеңілдей түседі. Қаланы екі әкімшілік бірлікке бөлу қаланың шаруашылық басқару қызметін жақсартады. Қала тұрғындарының мемлекеттік басқару органдарына қол жетімділігін қамтамасыз етеді. Қаланың бас жоспарына өзгерістер енгізіліп жатыр. Өзгерістер енгізіліп, бұл жұмыстар атқарылып қойды 2021 жылдан бастап. Қазіргі таңда бұл жоспар кешендік сараптамаға ұсынылды. Елімізде аудандарға бөлінген аймақтар көп. Астана мен Алматы, Шымкент пен Қарағанды, сондай-ақ Ақтөбе сөзімізге дәлел. Мәселен, Алматының өзінде 8 аудан бар. Елордада оңтүстікпен салыстырғанда 3 ауданға аз. Еліміздің 3-ші мегаполис саналатын Шымкентте де осынша ауданға бөлінген. Біздегі аудандар арасындағы шекараның кейбір бөлігі темір жолдың бойымен және Талас өзенімен өтеді. Жоба жуырда тұрғындардың назарына ұсынылады. Қаланың екі әкімшілік бірлікке бөлінетін жоспардың көшелерін, шекараларын көрсетейін. Тәуке хан көшесімен өтіп, Айша Бибі көшесіне барады. Айша Бибі көшесімен өтіп, Сейфуллин көшесіне түсіп, Камратова көшесінен өтеді. Содан кейін Балуан Шолақ көшесімен өтіп, Талас өзенінің бойымен қаланың шекарасына өтіп шығып кетеді. Жалпы қаланы әкімшілік аумақтарға бөлу туралы тұрғындардың пікірі мен көзқарастары да сан алуан. Екі неге бөлінсе, онда басқару нелерде болады ғой. Екі бөлінбейін ба басқару тетіктерде. Оңай болады да. Қазір халық көп болғаннан кейін ба қиын болып жатқан шығар. Но опять тағы да сол босқа ақша шашу деп ойлаймын. Егер халық үшін тиімді болса, әрине қолдаймын. Егер шын мәнде қаламыз үшін аса қажет болса, келісемін. Себебі қазір шаһар үлкейіп келеді, халық саны да көп. Сол себепті қажеттілік туындап отырған шығар. Айта кету керек, Қазақстан Республикасы үкіметінің 2010 жылғы қаулысымен бекітілген қазіргі бас жоспардың мерзімі 2025 жылы аяқталады. Осылайша жақын арада үкіметте біздің ежелгі қаламыздың бас жоспарына түзетулер енгізілетін болады. Мұнан соң ауылды жерде тұратын 44.551 халық қала тұрғынына айналады. Тараз қаласында халықтың саны 408.235 болып, қала аумағы 11.755 гектарға ұлғайып, шаһардың жалпы ауданы 30.542 гектарды құрайды. Айгүл Тілеуханқызы, Валихан Талғатов, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.